Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода, яғни Workbook'ты жалғастырамыз, 36-37 беттерді түсініп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын оқушылар каналға тіркеліп кетсеңдер өте жақсы болар еді. Себепті көптеген оқушылар менің каналыма тіркелмей, сыртынан қарап жүреді екен. Сол себепті әділетті болу үшін каналға тіркеліп кетсеңдер. Бірінші тапсырма, яғни find 11 more months. 11-ден көп аяттарын табыңдар дейді. Then write them in the correct order. Дұрыс емес болса, дұрыс таңдар дейді. Бірінші, яғни табамыз бұл жерде. Бірінші, January, өзі берілген. Одан кейін бізде February, яғни мұна жоғардан төмен қарай көрсетсе. Менің мышкамды көріп тұрсыңдар, осылай қарай. Келесі, March дейді, яғни March дегеніміз бұл қай жерде екен March сөзі, одан кейін April, одан кейін May, June, July, August, September, October, November, December. Осы сөздерді мына жақтан тауып жазасыңдар. Яғни March міне тұр. Келесі бізде April ма? April қай жерде екен? Негізі осының ішінде барлығы да бар. Міне April тұр. Одан кейін бізге May керек. Яғни May тұр міне. Одан кейін June тұр. Одан кейін бізде July. Одан кейін August, яғни August. Міне тұр September and October. Одан кейін бізде December бар, December. Енді осы жаттығудың жауаптарын жазып аламыз. Бірінші жаттығуды келесі бізде екінші жаттығу complete sentence дейді. Бос орындарды толықтыр дейді. Оқушыларымнан жазып алсақ, мен екінші жаттығудың жауабына ауыстырайын. My birthday is in August. Менің туған күнім тамызда дейді. My favorite season is summer. Яғни жыл мезгілін жазуымыз керек. Менің сүйікті жыл мезгілім ол жаз дейді. Your birthday is in the September. Оның туған күні қыркүйек айында дейді. Үшінші, it's colder in my country in the winter. Бұл жер менің еліме қарағанда қыста суығырақ екен дейді. I like the spring. It's a nice season. Мен көктемді жақсы көремін, бұл өте керемет жыл мезгілі дейді. How many days are there in October? Қазан айында қанша күн бар дейді. My dad's favorite month is April. Менің атамның сүйікті айы ол сәуір айы дейді. Our big festival is in the autumn. Бізде күзде өте үлкен фестиваль болады дейді. Жазып аламыз оқушылар. Енді келесі бізде үшінші жаттығу. Exercise 3. Look at the pictures and the completed phrases with a season. Біз суретте берілген суретке қарап, қандай жыл мезгілі екенін анықтауымыз керек. Бірінші, a summer holiday. Some winter shoes. Қыстық аяқ киім дейді. A spring morning. Көктемгі таң дейді. Келесі, үшінші, some summer clothes. Жаздық киімдер дейді. Келесі, төртінші, an autumn day. Күздің күні дейді. Келесі, бесінші, a summer party. Жаздық кеш дейді. Келесі, some spring flowers. Көктемдік гүлдер екен. Жазамыз оқушылар. Келесі, төртінші, write the months. Айларды жаз дейді. Then match the people to their birthday and write sentences дейді. Яғни біз бұл жерде көрсетілген сызбалар бойынша кімнің не істеп жатқандығын жазуымыз керек. Яғни кімнің туған күні қайда екендігін шатасып едік. Бірінші, Tanya's birthday is in December. Таняның туған күні желтоқсанда екен. Tamari's birthday is in April. Тамиристің туған күні сәуір айында. Jassim's birthday is in January. Bulat's birthday in August. Булаттың туған күні тамызда дейді. Liz's birthday is in July. Лизаның туған күні шілдеде дейді. Shahan's birthday is in February дейді. Яғни осы дұрыс жауапты жазамыз оқушылар. Келесі бізде 37-ші бет exercise 1. Complete the sentences with don't or doesn't. Яғни біз бос орындарды don't немесе doesn't көмекші сөздермен толықтыруымыз керек. Яғни бізде үшінші жақта he, it тағына doesn't болымсыз көмекші етістігін қолданамыз, ал одан қалған I, we, you, they есімдіктерінде don't сөзін қолданамыз. Ендеше тапсырма орындаймыз. Нұрбол doesn't play an instrument. Doesn't сөзін қоямыз. You don't go to school in the summer.
Үшінші, we don't cook at school. Төртінші, she doesn't have a party on her birthday. They don't celebrate New Year. My aunt doesn't eat turkey. Our dog doesn't like potatoes. I don't live near here. Яғни осы жауаптарды жазамыз. Келесі екінші жаттығу exercise 2. Write negative sentences about the pictures using the present simple form of the verbs in the box. Мынау таблицадағы сөздерді present simple шағына сәйкестендіріп болымсыз сөйлемде жазуымыз керек. Ендеше бірінші I don't walk to school дейді. Енді бірінші she doesn't eat hot dogs. He doesn't play tennis. Келесі үшінші they don't wear shoes. Төртінші I don't give presents. Бесінші we don't sky болады, иә? Яғни осы сөздерді сызықшаның орнына жазамыз оқушылар. Келесі үшінші жаттығу exercise 3. Write negative sentences using the present simple. Яғни мына жерде орындары ауысып кеткен present simple шағын құрастырып, болымсыз сөйлем құрастырып жазуымыз керек. Ендеше бастаймыз. Бірінші, we don't have a festival in the summer. Жазда бізде ешқандай мереке жоқ дейді, тойламаймыз дейді. They don't eat fish in New Year. Олар жаңа жылда балық жемейді дейді. She doesn't celebrate Christmas. Ол қыз Christmas тойламайды дейді. Төртінші, you don't dance at parties. Бесінші, he doesn't go to the drama club. Алтыншы, I don't make sweets for the celebration. The seventh, my school doesn't open on Sunday. Яғни біз осылайша болымсыз сөйлем жасаймыз. Енді келесі төртінші жаттығу exercise 4. Complete the table for you. Өзіңе яғни мен деген сөзде, маған деген сөзде осы таблицаны толтыр дейді. Then write sentences using the present simple. Одан соң present simple шағында сөйлемдерді құра дейді, иә? Ендеше бастаймыз. Бірінші, Меруерт plays computer games дейді. Енді біз Меруерттің мына жердегі Меруертке байланысты сөйлемдер жазуымыз керек. Меруерт visits the shops. Келесі, Ару and Берік go to the park. Үшінші, Ару and Берік doesn't visit the shops. Төртінші, Меруерт doesn't go to the mark. Бесінші, I play computer games. Алтыншы, I don't visit the shops. Яғни, төртінші жаттығуды осылай жазып аламыз оқушылар. Осымен біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақтарда кездескенше сау болыңдар.